алдарыңызда мынандай бір пар следок, кросса деп аталады, немесе тез оңай тоқылады. Ағылшын резинкасын білмесеңіздер, менімен бірге тоқып үйреніңіздер. Сәлем қыздар, егер де сіздер менің арнама алғашқы келіп тұрсаңыздар, менің есімім Шолпан болады. Менің өз каналымда, өз шығарылымдарымда тоқыма өнері жайындағы бар білген түйгендерімді сіздермен бөлісемін. Қазақ тілді тоқыма каналына, қолөнер каналына өздеріңіздің үлестеріңізді қосып, қолдау білдіргендеріңізге, лайк басып, пікір жазғандарыңызға үлкен рахмет. Следок ең оңай тоқылатын жолдарын мен көбіне іздеймін тоқыған кезде. Мен үшін ешқандай қиындығы жоқ. Қазір мен сіздерге бұның қалай тоқылатынын көрсетемін. Ол үшін қолымызға мынандай жіп аламыз. Бұл Alize экстра жібі. 100 грамында 220 метр. Бұл Түркия өнімі. Түсі 167. Құрамында 90% акрил, 10% жүн шерсті. 2 және 4 сындармен тоқылу ұсынылады. Мінекей жіптің сыртына да тапочканы қалай тоқылғанды, следокты қалай тоқылғанын көрсетіп қойған. Яғни бұл жіппен тоқылға болады. Сонымен бастаймыз. Тоқып бастау үшін қолымызға 3 жарымдық сым аламыз. Және де жіпті классикалық түрде, ілеуді бастаймыз. Және де сымның бір ғана жағымен. Кеттік. 1, 2, 3. 86 жіп шалып аламыз. 4, 5. Қазір мен 86 жіп шалымды іліп алғаннан кейін сіздермен кездесемін. 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86 жіп классикалық түрде шалып алдық. Мінекей. Енді бірінші бойды біздер оң және теріс резинкасымен аламыз. Бірінші бой. Бір, оң, теріс, оң, теріс шалу, теріс шалу, мінекей, оң шалу. Бірінші бойды бітірген кезде сіздермен қайтадан кездесемін. Қараңыздар. Ең оңай следок кроссы деп аталады. Мінекей бағана жаздық. Размері 37, 35, 37, 38 размерге дейін барады мына жіппен менде. 86 жіп шалу. Бірінші қатар мінекей оң теріс резинка әдісін тоқыдым. Енді 20 қатар бойына, 20 жол бойына ағылшын резинкасы әдісімен тоқимыз. Енді ағылшын резинкасын білетіндеріңізге керек емес, білмейтіндеріңізге мінекей қазір көрсетемін сіздерге ағылшын резинкасын қалай тоқитынын. Теріс әдіс бар ғой, соның терісін тоқисыздар. Енді мына жерде бізде оң резинка бар да. Оң резинка. Соның мына жерден алмайсыздар, тап сымның астындағы. Бір қатар төменге түсесіздер. Мінекей мына жерден аласыздар. Мына жерден аламыз. Мына жерден алмайсыздар жіпті. Мына бір қатар төменге түсесіздер де аласыздар. Терісті теріс етіп тоқисыздар. Қайта оңға келгенде мына жіпті емес төменгі қатардан аласыздар. Тағы да теріс тоқимыз. Ең оңай түрі сіздерге
ағылшын резинкасының. Бұлай айтып шалып та алуға болады, бірақ та ол бізге ыңғайлы емес та. Осылай қыздар, мен қазір тоқи берем. Қазір екінші жолына келеміз ғой, ағылшын резинкасын 20 қатар бойына тоқимыз да. Қазір мына бірінші қатарын сізге көрсетіп жатырмын, екінші қатарын тап осылай тоқимыз. Қазір сіздерге оны қалай тоқитынын көрсетемін. Мінекей бірінші жолды бітірдік, бірінші қатарды. Мінекей енді резинка әдісінің екінші қатарына кеттік. Ағылшын резинкасының теріс тоқимыз. Оңды бұл жақта да солай. Мына сымның астында жіпті алмаймыз, одан кейін бір қатар төмен санаймыз. 1, терісті аламыз, теріс етіп тоқимыз. Мінекей бір қатар төмен түстік. Тағы да бір қатар төмен түстік. Мінекей терісті теріс тоқимыз. Бұл бізде қазір ағылшын әдісімен тоқылып жатқан екінші бой. Жалпы егерде шалумен есептесек, үшінші қатарда. Қазір ағылшын резинкасын осылай түгелмен 20 қатар тоқимыз. 20 қатар тоқылғаннан кейін сіздермен қайттан кездесеміз. Мінекей қыздар, ағылшын резинкасымен осындай 20 қатар тоқыдық. Егерде кішкене қателесіп кеттім дегендеріңіз болса, 20 қатар санай алмай қалдым десеңіздер, мінекей мына жерден санап бастайсыздар. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бізде 10 оң жіппен санаймыз. Мінекей 10 болу керек. Сонда сізде ағылшын резинкасын 20 қатарын тоқып болдыңыздар деген сөз. Сонымен ағылшын резинкасы 20 қатар, оған бірде-бір басында тоқылған резинка әдісімен бірде-бір резинкасын қосамыз. 21 қатарда тоқылды. Енді 22 қатар кетті. 22 қатарда біздер оң шалумен тоқимыз да, тек қана барлығын оң шалумен тоқимыз да, ортасынан келгенде 5 жіпті қысқартамыз. Ол қалай деген сөз? Мінекей 86 жіпті, мінекей 38 жіптен кейін 10 жіпті қысқартамыз. Содан соң 38 жіпті әрі қарай оңмен тоқи береміз. Қазір оны сіздерге көрсетемін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мінекей 38 жіпті оң шалумен ілдік. Енді 10 шалуды қысқартамыз 2-2-ден. 1, 2 жіпті бірге аламыз. 2, 3, 4, 5. Мінекей 5 шалу 10 жіп қысқарды. Ары қарай мына жерде 38 жібіміз бар. Оны оң шалумен тоқи береміз. Сонымен қыздар, мынауымыз біздің тоқып жатырғанымыз 23 қатар. Осылай оң шалумен тоқи береміз. Еш өзгеріссіз. Мінекей оң шалу тек қана. Қазір соңына дейін осылай тоқимыз. Еш өзгеріссіз 23 қатарды бітірген кезде 24 қатарда сіздермен қайтадан кездесемін. Сонымен қыздар, 23 қатарды болдым, оң шалумен тоқ. Енді 24 қатарға келдік та. 24 қатарда мына схемамен тоқимыз. 39 жіпті еш өзгеріссіз тоқимыз. Ортадағы 6 жіпті қысқартамыз. Мінекей. Бұл біздерде 24 қатар. 2, 3,
4, 5, 38, 39. Мінекей 39 жолды. 30 жіпті тоқыдық. Енді қысқарту. Біздер мына жердегі 6 жіпті қысқартамыз. 1, 2, 3. Мінекей 6 жіпті қысқарттық. 3 шалымды. Ары қарай 39 жіпті еш өзгеріссіз оң әдіспен тоқи береміз. Мінекей мына жерде кішкене ғана біткен бұлтық пайда болды. Келесі біздерде мінекей 25-ші қатар еш өзгеріссіз оң шалу, 26-ші қатарда оң шалу. Қазір мен 25-ші қатарда оң шалу тоқып шығам, және 25-ті 26-ды тоқып шығам. 27-ші қатарға келгенде сіздермен кездесемін. Сонымен қыздар, біздер қазір 25-ші 26-ші қатарды тоқып болдық. Енді 27-ші қатарға келдік. Бұнда біздер оң шалумен барлығын жабамыз. Енді мына ең соңы тігетін жері де тігу. 10-шы. Скріндеп алуларыңызға болады. Керек болса егерде осыған қарап тоқуларыңызға болады. Сонымен екі жіппен бастап жабамыз. Мінекей сымымызды екі сымның ортасынан қоямыз, екі жіптің арасынан аламыз да қайтадан қысқартылған жіпті қайтадан сымға ілеміз. Қайтадан екі жіпті арасынан бір жіп шығарамыз. Қайтадан шыққан жіпті сымға ілеміз. Осылай қысқарта бастаймыз. Сонымен мінекей 3 қана жіп қалды. Қысқартып бола келдік. Соңғы жіп. Енді ұзындау етіп кішкене жіпті қиямыз. Сым енді керек емес. Жіпті инені сабақтадық. Енді тігуді бастаймыз. Ең шеткі жағына мінекей тігеміз. Өзіңізге қалай ыңғайлы солай тіге беруіңізге болады. Бұл следоктың бір ерекшелігі, біз әдетте менің кішкентай кезімнен бастап тоққан следоктарымның барлығында әдетте біздер жоғарыдан төмен бастайтын едік та. Бұл следоктың ерекшелігі төменнен жоғары тоқылық. Сіз өзіңіз де байқамай қалдыңыз. Енді мінекей бана ең соңғы жіп тоқыған жеріміз мінекей қалды. Мынау біздің ең басында тоқыған бастапқы нүктеміз. Бұларды тіге береміз осылай. Сонымен қыздар, барлығын бұлай тігіп келдікті. Енді ең соңында 13 жіпті біз айналдырып тігеміз, қараңыздар. 13 жіп, мінекей, біреу, 2, мына жерде теріс 3, мында теріс 4, мына оң 5, мына оң 6, мына жердегі теріс 7, мына жердегі теріс 8, мына 9, мына 10, мына 11, мына 12, мына 13.
осы бойда аламыз. Мінекей қазір көрсетемін сіздерге. Мінекей біреу. Осының барлығын былайынан тіземіз. Мінекей тартып тастадық. Түсінікті ғой да? Содан соң жібімізді жасырамыз. Өте мұқият болыңыздар. Мына жерде тіккен кезде жібіміз шығып кетпеу керек. Әйтпесе, крючогыңыз болса, крючокпен жерлерді әсемдейміз, тарттырып. Ол үшін қазір мен қолымдан кішкене тарлау етіп, екілік крючок аламын. Мінекей, екілік крючок. Мінекей, шалым, бос шалу. Мінекей, шалым, бос шалу. Жіп шалып аламды, 3 шалымды бір алып. Мінекей. Осылай етіп, түгелмен айналдырып шықтым крючоктың көмегімен. Следоктың алды тартылып тұру үшін. Қазір осылай етіп толығымен тоқып шығамын да, қыздар. Содан соң екінші қалай көмкергенімді сіздерге көрсетемін. Сонымен бірінші жол крючокпен тоқып шықтық та, енді екінші жол крючокпен былай тоқимыз тек қана. Сіз жаңа екі жол емес, тек қана бір жол тоқуларыңызға да болады, тек қана осы әдіспен. Ешқандай бос шалу тоқымай-ақ осылай етіп тоқып шығуыңызға болады. Жан жағын көмкеріп, әдемі шығады сол уақытта. Мүмкін сіздің қолыңызда басқа түсті жіп болса, мына көмкеруіңізді сол басқа түсті жіппен де алуыңызға болады. Әдемі шығуы мүмкін. Мінекей. Осылай. Кішкене сіздерге егерде қоныс жағыда тапчықыңыздың не болса, кеңдеу болып жатырса, мынандай қолықты да жасап жүріңізге болады. Мысалы, мына жердегі тесіктен алмай, келесі тесіктен жіп өткізіп алуыңызға болады. Ештеңе білінбей кетеді, жіпті тоқып жатқан кезде. Сонымен қыздар, жан-жақтарын крючоктың көмегімен көмкердік. Әдемілеп, моншақталып қойдым. Мінекей, осындай екі керемет бір парды. Керемет следок дайын қыздар. Бүгінгі шығарылым сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Каналыма кіргеніңізге тағы да үлкен рахмет. Білмегенімізден білгеніміз көп болсын. Сау болыңыздар. Пока-пока.